қазір Мерей, Наргиз, өздеріңізді ортадан күтеміз. Қош келдіңіздер. Саламатсыздар ма? Екеуі қандай әдемі жарасып тұр, киімдері барлығы. Осы студиядан той болып күтпесе болғаны, қазір Мерей мен Наргиз өздерінің жаңалықтарын айтатын болады. Алдымен жарнама. Эфирде бір болайық жобасы, біз жалғастырамыз. Ортада Мерей, Наргиз, сендерді көргенімізге өте қуаныштымыз. Неге терең ойлап отырсыз? Мерей, не ойлап отырсыз? Білмеймін, сіздерге жаман көрінетін шығар мүмкін. Таныстық осы жерден тоқтайды. Деп айтты, өтпей қалды, иә? Жұмды. Иә, сол өтпей қалды сол. Енді алдымен құттықтап қояйық. Жұп болғандарына 2 ай болды. Үндемей музыкантпын, әншімін деп отырғанда, бір кішкене актерлық қырнан өзін көрсетіп жатыр ма, образға ену қалай таныстық тоқтайды дегенде. Жалпы негізі бала кезде актер болу тоже арман болын негізі бір шағынан. Былай ғой негізі, бір айлығымызда енді екеуміз кішкене сөзге келіспей қалдық қой, енді екінші айлықта мен атам істейтеді қалдық. Наргиз, ойын көтер аласыз ба? Жалпы Мерейдің ондай-ондай қылықтары бар ма еді сыртта? Негізінде иә, ойын көтере аламын. Негізінен Мерей екеуміз көп қалжыңдасамыз ғой, жалпы ондай бір несін жаңағы қалжыңдаған кезде ол көтере беремін, ондай бір түсінесіз ба, қашан қалжыңдап отыр, қашан шынайы оймен айтып жатыр? Бет түрінен ақ уже байқаймын. Жаңа түсінбей қалды ғой, бүйтіп реклама кезінде мен түр жасап отырдым ғой. Сыйлық бар екен. Енді 2 айлығымызға орай Мерейге осындай бір сыйлық шежіре тастаса. Енді біз енді Алла қаласа бәрі жақсы болса, болашақта менің балаларым аталарын білсе екен деп. Керемет. Осыны енді қазақтарда сөз бар ғой, жеті атасын білмеген жетесіз дейді ғой, осыны біліп көрсе екен деп. Мал сізге, бәрі сізге. Енді бұл бұлай қойсылайық, ә? Жоқ, естеріңізде болса, барлығы осындайдан басталған еді ғой. Жеміс жидек. Одан кейін гүлін жіберген болатын жасырын түрде. Ал енді Мерей, айтыңыз енді, сыйлығыңызды бердіңіз. Сол, саған 2 айлығымыз құтты болсын деп айтқым келеді. Қуаныштымыз. Жалпы, мен де қуаныштымын. Негіз ана қаным, жалпы Наргиз білмеймін мен ойымды оқыды жалпышы негізі. Мынандай затты осы жет атамын есін мен алып үйде төрге бетіп үліп қоюға армандап жүредім негізі ше. Өте әдемі екен. Жалпы мен ойымды оқыды, жаным рахмет саған. Мен сұраған болатын ғой, жалпы Мересе не арманда жүрсін, жалпы саған не ұнайды дегенде қап мен сұрап жүретін. Ой, Аллаға шүкір, қазір менде бәрі бар, осы-осылай деп жүрді. И есіме осындай түсті, неге осындай тақта сыйламасқа шежіре тақтасын, өзім аталарым біліп жүрсін, кейін болашақта біздің балаларымыз біліп жүрсін деген ниетпен осылай жасатқан болатын. Жақсы, өте керемет. Бізге басқа нәрсе қызықта, оның ішінде не бар? Оның ішінде енді шыны керек мен не сыйларымды да білмедім бар ғой. Жоқ, бізде біліп жүрек те, қыздар не сыйлайды, жігіттер не сыйлайды. Ой, қандай әдемі. Былай қарай көрсетіп жіберіңіз енді. Негізі Бекан шақырсақ бола ма? Иә. Жеті адам жерге қойғым келіп тұрған жоқ деп. Жоқ, негізі ондай дүниелерді төрге ілмесе жерге қоюға болмайды. Сондықтан егер де жігіттерден біреу бос болса. Бекан, біздің аққу ғой, аққу. Беканның кіретін шығатын жерін білмей қалдық қой біз. Рахмет. Сыйлық алып келгенде бері шығады да, сосын алып кеткенде былай қарай кетіп қалады. А бірақ үміткер болған кезде. Ал жайғасыңыздар. Керемет, құтты болсын, тағы да құттықтап қояйық. 2 ай.
шынында да Олжас пен Жанерке шыққан кезде біз құттықтаған едік, қандай да бір енді қорытынды нәтиже шығарасыздар ғой. Бір ай бірге болғанда мынандай нәрсені түсіндік, екі ай болған кезде бір-бірімізді жақсылай тани білдік деген секілді. Өздеріңіз не айта аласыздар? Осы екі айда не, қандай өзгеріс бар? Өзгеріс. Отношение жағынан, егер қарым-қатынас жағынан қарайтын болсақ, бір-бірімізге деген жаңағы қатты жақын түсудеміз. Қазір бір-бірімізді түсінуге тырысамыз. Андай болады ғой. Ұрыс болған жерде, Наргиза ренжіп жатқан жерде мен қоя салам. Менің ашуым келіп жатқан кезде Наргиза сразу мен түрмен білет мысалы. Уже сол кезде қоя салады дегендей. Жалпы қатаю үстінде. Бәрі соған келе жатыр, Аллаға шүкір деймін. Бір-бірімізді жарты сөзімізден ақ түсінетін болып келе жатырмыз ақырын-ақырын. Жоқ, берса көзбен бетін сенге жер түсіне бастайсың да? Байқап отырмыз. Енді негізі біздің қазақтың салт-дәстүрлері өте көп қой. Біздің оңтүстік жақта мен айтып жатырмын ғой, білесіздер өздеріңіз туып өскен жерім Арал қаласы, Қызылорда облысы. Жалпы барлық өңірлерде де сондай шығар. Енді аталарымыздан қалған салт-дәстүрді дәріптеу, ұстану деген ол кәдімгідей үлкен керемет нәрсе. Мен шет шығасын жаңа естіп қалдым, неге салт-дәстүрді айтып жатырмын. Себебі сіздерде өткен аптада тәтті шай өтті дейді, рас па? Иә. Жалпы, бір жағынан былай болды, ол тек қана тәтті шай емес. Бір жағынан Наргизді ата-анаммен таныстыру болды, ең бастысы. Анаммен енді былай официально қатты таныспаса да енді ол күні жақсылап отырып, бір-бірімен сөйлесіп дегендей. Және де әкем келді. Енді Наргизаның ар жақта қобалжығанын көрсеңіздер енді. Алдында өзіңіз сияқты ма? Жоқ, енді мен ол кезде қатты бүйтіп қобалжыған жоқпын шыны керек. Қыз баласының қобалжуы енді өте ерекше болады екен. Келіп ап қайта-қайта қалай танысамыз деп қайта-қайта маған келіп әңгімесін айтады. Мен айтып отырмын, болды все. Нормально, бәрі жақсы болады. Бәрі жақсы болады. Мен болсаңа қыз баланың енді өз бір не болады ғой? Толқыңыз қалай болады? Бірінші кездесу қалай болады? Мен ұнайым ба ата-анасына деген сияқты. Ішімдегі мен айта алмаймын, мен жеткізе алмаймын сол кезде. Одан кейін менің ата-анам кейін уф дедім. Екі жақтан жиналдық дедіңіздер ма? Енді қазір әңгімен жалғастырамыз. Өте қызықты отырыс болды. Сол видеоны көріп шығайық алдымен. Әсіресе мұна күшіде. Күшідегі әсерді айта алмаймын мен қазір. Енді танысылатын көреміз, енді қалай олардың жақсы жағынан болса керек деп тұрамыз. Енді менің түсінгенім бойынша екі жақтың ата-анасы танысты, және сіздер өздерің сыртқа шығып кеттіңіздер, ол кісілер өздері қалды сөйлесуге. Иә, ол кісілер жалпы енді біз өзіміз отырысты дайындап, жаңа отыратын жерді дайындап, ерте келіп, ата-аналарымызды енді күттік. Бірінші біз жақ келді, содан кейін Наргизаның ата-аналары келді. Алдық та енді барлығын кіргізіп, отырғызып, өзіміз енді бөлек жерде отырдық. Кейіннен уже бәрі чики-пуки дейді ғой, сондай болғаннан кейін барып ата-аналарымыз өздері шақырып, келіңдер отырыңдар деп, жайғасыңдар деп, сол бәріміз суретке түсіп видео дегендей, бірақ суреттер кішкене онша шықпай қалыпты. Бір тар жер болғаннан кейін ба, білмеймін. Үлкен кісілер ұзақ сөйлесті ма? Иә, жалпы сөйлесу негізі екіде басталып, алтыға дейін отырды, төрт сағат. Саған кәдімгідей әңгімелері жарасқан ғой. Иә, әңгімелері жарасып, екі жақ ата-аналарымыз бір-бірлеріне ұнап,
кәдімгідей өте қарапайым кісілер екен деп менің ата-анам тоже айтып жатыр. Жалпы андай кейбір кісілер болады ғой, енді көкіректерін көтеріп қалған деген сияқты. Ондай ешқандайлар жоқ, өте қарапайым өзіміз сияқты. Біздің ата-анам тоже андай өте кішіпейіл. Сонымен кездесіп, біраз әңгімелесіп, мен барамда не болды, сонша біраз отырдыңыздар ғой деп қайта-қайта тиісіп қоямын. Жоқ, бәрі жақсы. Барамыз ғой, мен дастархан жамыз қарқылым, бәрі жақсы ма, бәрі жақсы ма деп. Сөйтіп. Дұрыс-дұрыс. Сөйтіп, жақсы отырыс болды, ата-аналар бір-бірін жақсы танысып. Енді алдағы уақытта, енді не боларын жаңалықтарды, енді сол алдағы уақыттарды айта жатамыз. Иә, уақыт көрсетеді ғой. Сіздің жаңа Инстаграмдағы парақшаңызды қарадым мен. Оқырмандар көп сұрақ жолдайды екен. Енді эфирге дайындалу барысында барлықтарыңыздікін қарап шығам ғой. Кім не жариялап жатыр, қандай видео, қандай сурет деп. Наргиздің ата-анасы туралы сұрапты, сіздің ата-анаңыз туралы сұрапты. Жасы қаншада деген секілді. Бір байқағаным, Наргиз, сіздің ата-анаңыз өте жас. 76-шы жылғы кісілер екен, менің туған әпкеммен жасты. А сіздің ата-анаңыз кішкене үлкенірек жастар, иә? Сіз үйдің үлкені ме едіңіз? Иә, үйдің үлкені. Алғаш рет болайын деп жатыр ма? Алла бұйырса той, егер де сол күнге жетсек аман есен. Бұйырса Алла қаласа, ең алғашқы күнім. Ал сіздерде тәжірибе бар, сіздің әпкеңіз бар ғой, иә? Әпкемді ұзатқан болатынбыз, иә. Бірақ ұлдардан енді жалғыз өзім бір-ақ шүтікпін. Сөйтіп тойды енді бізде үлкен той. Бірінші рет болайын деп жатыр. Сіздерде қалай енді кездесуден кейін үйге барып әңгімелескен шығарсыздар? Таныстық қалай болды деп, Наргиз, сізді де естейік бүгін. Жалпы енді екі жақтан кейін кездесіп болған үйге бардық. Мамам мен енді папам кішкене андай болады ғой, по-любому әкең болғаннан кейін іштегі бар ештеңкесін айта алмады, үндемей жүрді. Қимады ма деген де сияқты. Енді қыз баласы, тұлғышы, сосын болады. Енді жалпы андай жақсы кісілер екен, ұнады деп атанам сондай айтты, күшті кісілер деп. Вот сол. Иә, Мерей, сіз жақ не айтып жатыр? Біз жақтікілер тоже қарапайым. Айтады, папам айтады, Наргиздің папасы, екеулерің бір-бірлерінен ауымай қапсыңдар ғой почти деп айтып жатыр да. Сол жағынан айтады ғой енді, келін қайненесінің топырағынан дейді, енді мен күйеу бала енді тоже қыздың әкесіне ұқсайды екен деген деп сондай ұқсастықтарды көрсетіп жатыр. Енді әкем өзі айтып жатыр, папамның ең үлкен жеңгесі сол кісі келді, солар барлығы отырып. Енді сондай, білмеймін енді қазір өзім де айта алмай жатырмын, не айтып жатқанымды өзім білмеймін бір жағынан. Қазір біздің эфирді тамашалап отырған, мысалы, жас жұбайлар, я болмаса жақында ғана шаңырақ көтерген жастар жақсы түсінетін шығар. Екі жақтың ата-анасы танысқан кезде, енді үлкен кісілерге де енді жауапты күн, десе де жастар қатты уайымдайтын күндердің бірі ғой. Бір-бірімізге қалай ұнаймыз ба, жағамыз ба, екі жақтың ата-анасының әңгімесі қалай болар екен. Қыз жақта ойлайды, ер азамат жақта ойлайды. Өйткені ер азамат жағы, мысалы, келін түсіреді, ол үйге сіңіп кете ма бірден, қай отбасыдан шыққан деген секілді. Мен үшін ойлаймын, енді біздің жобамыздың басты мақсаты сол семьялы болу ғой. Бізді көріп отырған, тамашалап отырған көрермендер сіздерді жақсы түсініп отырған шығар. Мен білем, бүгін тағы да бір керемет видеоларыңыз бар екен. Иә, ол сол тәтті шайдан кейін ертесінде өзіміз кішігірім фотосессия жасатқан болатынбыз воскресенье күні. Көрейік, ертесінде. Сол жаушапты батырам! Айдың көлден қатар ұшқандай, аяқ құдай, бағалайық бар бақыттай, шатқым ай, қозы көрпеш баян сұлудай, ай, мәңгілі, қолыстасып жүрсекен ғашық, мәңгір ән қалай. Қандай әдемі! Жоқ, фотосессияларыңыз бірінен соң бірі керемет шығып жатыр. Әсіресе осындай ұлттық киім киген жастар маған қатты ұнайды. Алтай, сіз неғып жүрсіз? Әйтеуір жүрмейтін жеріңіз жоқ екен. Жоқ, Алтай негізі алдынан бері жаңағы өзінің несін қол ұшын созып, ол да бар.
Жалпы енді қазір ара қатынас, араласуымыз да кішкене жиілеп сондай болып жатыр. Жалпы Алтай бауырыма рахмет айтам. Осындай қызықты-қызықты видеолар түсіріп дегенде өзіміз біраз күліп алдық. Ал Алтай? Иә, енді сұранды барсақ, мен өзім сұрандым негізі, қазақи нелерді алып жатқаннан кейін барып көрсем бола ма менде? Көрейінші деген сияқты қылдым да, енді қызық болды маған енді. Бардық, қызықты өтті, керемет. Жау шапты деген кішігірім бір не қысап түсіреміз дегеніміз ғой, бірақ оны шығарады деп ойламадым бірақ. Сіздің де жұлдызды сәтіңіз болсын да, енді сөйлейтін кезде сөйлейсіз, үндемейсіз көбінесе эфир барысында. Мен білемін, Наргиз, сіз үшін тағы да бір тосын сый бар, Мерейдің әзірлеген, бұнымен шектелмейді. Олай болса, үшінші сыйлықты қабыл алыңыз. Иә, жалпы мен мына жерде емес, ар жаққа барсам. Әрине, бара қойыңыз. Подожди. Ортаға шығыңыз, Наргиз. Ана ханым, осы уақытқа дейін, енді біз әнші болғаннан кейін өзімнің біраз әндерімді шығарғым келіп, сондай болған болатын. Жалпы осы уақытқа дейін, Наргиза, сені бір ренжіткенім болса, сені бір, қалай айтсам, абайламай қатты сөйлеп қойсам, ауыр-ауыр сөздер айтқан болсам, кешірім сұраймын. Сол үшін Бауыржан Бимаханның әні, сөзі Нұрзат Рахатовтікі. Сол менің өзімнің жеке жаңа әнім, Алла қаласа. Бұл енді ән өз дайын болмай қалды, сөзіне де әлі дайын емеспін, сондықтан текстен қарап айтсам ба деген бір. Сондай болып отыр. Кешір. Сен деген сез аламын сезім.
жүрегін сез аламын сезім күшін сен үшін тым қиын мені кешіру кешір сені ренжіткенім үшін сендегі сез аламын сезім күшін өзегін өртейді Көп-көп рахмет. Эфирде бір болайық жобасы, біз жалғастырамыз. Жаңа ғана Мерейдің әнін тыңдаған едік. Сіздерге ұнады ма? Керемет. Сау кесер, алғаш рет телевизияда орындалып жатыр. Наргиз, сіздің көңіліңізден шықты ма? Күшті. Айтып өтіңіз енді, жаңа видеоны көрген шығарсыз. Таныстық қалай болды, қалай басталды? Маған қатты ұнады, жалпы әні де, сөзі де бір керемет десем де болады. Енді мына видеоға қарасам, енді естелік қой, қанша деген әсерлерін, эмоциялар қаншама. Қазірдің өзінде де әрең отырмын, онда жылап та жібердім. Байқадық. Біздің де көңілімізден шықты, бұрынғы видеоларға қарап, есімізге түсті барлық жағдай. Енді Мерей, сіздің ән айтып жүретіңізді білеміз. Осы орайда бір сұрақ, Наргиз де енді кішкене әнге жақын ғой. Алдында сіздің жауабыңызды мен көрдім. Қарсымын, себебі кәсіби әнші емес, кәсіби музыкант емес, сондықтан тойда ән салуына да басқа жерде ән салуына қарсымын деп жазыпсыз, бір оқырманыңыздың сұрағына жауап ретінде. Бірақ енді осы жерде ортада неге бір ән шырқамасқа бірге, біз үшін, көрермендер үшін? Алдағы уақытта иә көреміз, соны өзімізде кішігірім былай сөйлесіп жүрген болатынбыз. Енді қалай айтсам, профессионал болмаса да, не болмаса да енді көреміз бұйыртса. Бұл кісінің дауысын мен енді өзім қатты бүйтіп біле бермеймін. Енді студияда жазған кезде көреміз. Бізге енді тосын сый ретінде бізді бір қуантып қойсаңыздар деген ой ғой біздікі. Енді жаңалықтарыңыз үшін өте қуаныштымын. Екі жақтың ата-анасы танысып жатыр екен. Ұзағынан болсын, бізден де үлкен сәлем айта барыңыздар екі жаққа. Енді тағы да көп жағымды жаңалықтарыңыз болып, осы ортаға шыққан кезде өрісіп өтетін боларсыздар. Алла бұйырса сол күнге жетейік. Ал сіздер үшін қуаныштымыз. Наргизамен қоштасамыз. Мерей өз орнына жайғасады.